Төтөнчө жагдай мамандары көп жагдайда өрттүн себеби неден болатынын айтып берди. Электр коопсуздугунун сакталмауы, карапайым электр сымдарынын эскирүүнүн типти үйдөгү ток коскучтан да кызыл жалын чыгып арты апатка апаруу мүмкүн. Тургундар алаңсыз теледидар көрүп, уялы телефон устап отурган кезде тилсиз жаудун тыныш жатуу үчүн эмне иштөө керек? Әлібек Шынтемір айтып бермек. 2021 жыл басталғаннан бері елімізде 2700 өрт шығыпты. Осы өрттің 420-сы электр жабдықтарын монтаждау және пайдалану ережелерін бұзғандықтан болыпты. Бұл жерде бірнеше тұрмыстық техниканы бір құрылғыға қосып тастап кеткендіктің кесірін көріп отырмыз. Адамдар көп жағдайда белгіленген мөлшерде артық ватты қосып, құрылғыны күйдіріп алады. Өрт содан пайда болады. Қазір кез келген үйде жылыту пешінің бәрі электр жүйесімен жұмыс істейді. Сәйкесінше үнемі тоққа қосулы тұрады. Ал оған арналған арнайы тоқ реттегіш құрылғы болу керек. Өрт қауіпсіздігін сақтамау себептерінен болады. Және де ол электр сымдарының ескеруі, және де электр құрал жабдықтардың бір розеткаға бірнешеуін бір мезгілде қолданылуы. Қарапайым тұрмыста тоңазғыш пен кір жуғыш машинасына да арнайы қуатты ұзартқыш қою керек. Өйткені бұл құралдар сапалы сымдарға қосылуы тиіс. Ал мамандар ең қауіпті тұйықталу ол үздіксіз қосылып тұрған техникалардан деп отыр. Тоқ тұрған кезде мынау өлінгінің дилкасынан ұстап тарта салмау керек. Өйткені бұрын бұл тартқан кезде вилканың арта сымының контактісі кетіп қалу керек. Контакт кеткеннен кейін сымның қызуына әкеп келтіреді. Ток қосқыштағы ток оқшаулағыш артық кем тоқты реттеп тек керек мөлшерді өткізіп отырады. Сол себепті электр жүйесін жаңарту барысында барынша қауіпсізін таңдаңыз. Қазір техника дамыған уақытта ток қосқыштың да түр-түрі барын білеміз. Сондықтан оны таңдауда маман иесіне жүгінгеніңіз дұрыс. Әлібек Шынтемір, Геннадий Лукин, Информ бюро, Алматы. Жұлдыздардың өмірі олардың ешкімге ашпаған сырын ашатын Жұлдыздар жарқырайдының толық шығарылымдарын мына жерден көре аласыздар. Еліміздің елеулі оқиғаларынан құлақдар болғыларыңыз келсе, Информбюро 31 арнасына жазылып, лайк басып, пікір білдіре аласыз.